Бір күні бір тұрғын болыпты. Ол өз күнін балықпен көрген екен. Ол үйіне кіріп батырып, өз тамағын пісіруге кетті. Ол тамағын пісірді. И оны артынша жеп, и сүйікті киносын көріп жатты. Артынша оның артынан бандит келіп, оны өлтіріп тастады. И оның үйін тонап, барлық затты қиратып кетті. Ол үйден кетіп қалғаннан кейін арада біраз жыл өтіп, ол заброшенный үйге айналып кетті. Е, Бека, мынау осы жақ қой да, точно осы жақ сияқты да? Иә, иә, осы жақ сияқты. Телефоннан қарашы. Е, қарап көрейін. Иә, иә, осы жаққа дұрыс екен. Ка көрейік. Бар ма екен, қара? Е, бар, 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 бар. Айттым ғой, ана жақтың қырында бар деп. Ё-моё. Е, мынау, ема, үлкен ғой мына жақ. Дерзкий ғой. Кеттік, қарап көрейік. Үлкен мост бар екен мұнда. Ема дейсің, қанша уақыт бойы салды екен. Е, ана ескі ғой, ё-моё. Ё-моё, состояниесі быт қой мынаның. Е, жақсы, жақсы, оған қарамай ақ қояйық. Е, атты іліп қояйық, кеттік. Қайда ілеміз? Е, мынаған да. Иә, иә, іліп қой. Либо мынаған іліп қойсай. Ой, саған есейін шығып кетті. Тук тук тук. Кім бар екен? Так, блин, мыналар кім болды екен? Ё-моё. Тек барып көрейінші. Ей, Ё-моё. кімсіңдер, ей? Қолың қан қан ғой, ё, саламатсыз. Е, Саламатсыз ба? жолама ана. Ё-моё. Е, сендер ма хабарландырудан келген? Иә, иә, біз ғой. Иә, осы үй ғой біздің айтқанымыз. Бірақ ескі, іші үлкен, кең, жақсы. Ә, беріңіздер ақшасын. Сіз Арзан. ба Серік деген сонда? Иә, иә, мен ғой. А, бәсе. Иә, иә, 11 изумруд міне. Иә, иә, Тым беріңіз. арзанға сатыпсыз, рахмет. Тек тым ескі ғой, қай жылғы салынған? Со, 90-шы жылдар салынған үйлер ғой. Базар жоқ. Кетіп қарап кетейік. А, бізге түсіндіресіз ба қалай? Е, ма, іші өрмекші басып кеткен ғой, жөндемейсіз ба? Ё. Со, жөндеу уақыт болмай жүр менде. Иә, Мен иә, қол тимейді, түсінемін, білесіздер ғой. Иә, иә, мал бағу да қиын деген Иә, ғой. енді айдалада тұрамыз, Иә. мал бар. Түсіндір, мынау жоғары шығатын Иә, есік. қой. жоғарыға шықпай ақ қойсаңыздар да болады жалпы. Иә, иә, бәсе Е. ішінде түк жоқ екен. Е, кім айтпақшы, этот сундукта қайшы бар дедік қой да? Е, Бека, Ау. қайшы бар дедің ғой да? Иә, сан, есектің артында сандық бар. А, иә, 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 иә. Бар, бар, алып қайтшы, бар, кетші бар. Короче, өздеріңіз тазалап аласыздар. Иә, Мен иә. ендеше жазып кеттім. Аха, Ә, рахмет, давайте. давай, давай. Бека, Ау, бұны мен қайшыны әкеліп жатырмын мінекей. иә, иә, жөндей бер, жөндей бер. Айтпақшы, менің де көпшік бар еді. Мына жақтан кетіп қалып. Мен ішіндегі торлардың бәрін ала берейін. Жанбай жатыр екен. Қаладан новыйын әкелеміз ғой жақсы. Иә. Е, в общем, мынау осылай болып қалсын. Сенікі қай жерде болсын. Да, ана кітапты алып тастай қояйық. Қасына жата сал. Кеттік. Е, айтпақшы, кітапта заттар бар екен. Ема, күшті күшті көне кітаптар ғой мынау. Телевизор ма, мынау қосылмайтын сияқты, қазір көрейінші. Иә, иә, мынау қосылмайды мынау. Жанып кеткен сияқты Иә, ғой. иә. 90-шы жылдағы үй деді ғой мынау Е, баяғы. айтпақшы, астында не бар? Ё, мына. Ема, сасып жатырмын, ях, ё-моё. Ё-моё. Вообще қасап, вообще, мынау сиыр кескен ба сонымен? И сасып жатыр ғой, ё-моё. Мынау не тағы? Мында зат бар. Е, ашып көрейік артынан нетеші? Қар. Давай. Бір, екі, үш. Ё-моё, ашылмайды мынау деген. Че-то кілтпен, кілтпен мына, Мынау кілтпен. кілтті Мына бассақ, ішінде мына зат бар. іші подвал ма, бірдеме ғой. Oh my God, құдайым ау. Анау зат сиырдың басы ма, қалай? Зат кескен анау. Білмеймін, бағана сиыр бағамыз, сол сойдым деді. Иә, иә. Айтпақшы, сенің неңде қат не бар сияқты, мен салып қойғам. Қат. Көш төсек, төсек, иә, иә. Қай, мен барып қарап келейін. Иә, иә. Дұрыстап жөндеп, күштеп жасап қояйық. Ай, Иә. ұят қой, дала жаңбыр жауып жатыр, блин. Шынымен де бар екен. Иә, иә. Болсаңыздар. Міне, в общем, мында заттар салып қояйық. Е, қармаң, мында салып қойдым уже, кітапты да мында. Смартфонды қалтама ұстап жүре берейін, ол керек емес. Мұнда сиырдың еті бар екен. Фуй, ёптігідік, да сасып кеткен ғой, ё-моё. Көгеріп кеткен секілді. Ема. Кеттік. Че там, тамақ ішіп аламыз ба, қайтеміз? Ішіп алайық мында. Отырғыштар Айтпақшы, ескі жоғарғы екен. этаждан не, сундук көріп едім. Ішінде зат бар екен. Барып қараймыз ба? Ой, керек емес ау деймін. Жақсы. Жақсы, мен сәбіз алыппын, үйден егін еккем алдында. Тек өте аз өнім шықты. Маған мына подвал өте қызық болып тұр. Ішінде не бар екен? Сол өзім де білмей отырмын. Мұнда қандарды алып тастайын ба или жуайын ба? Е, в общем, мына тазарту керек ішін мына жақта. Ас бөлме ғой мына жаққа, в общем. Я оны ана неден алып тастайын. Мына ішінде холодильникте ештеңе жоқ екен. Зат еттерін барып неге сала ма бірдеңе. Жақсы. Че там? Е, мына столындағы бет алып тастапты ғой, әй, кім? Былай жей берейінші, саған хлеб. Мен сәбіз жей қояйын, құдай. Бойым өсірейін құрсын. Мына жерін дұрыстау керек сияқты, че-то. А, стоп, менде не идея бар. Мынаны қара. Мына бүйтіп салып қойсақ ше. Е, мына енді әдемі болды енді. Я, керемет әдемі болып шықты. Ха, бір блок салға қоямыз, нормально болып шықты. Бағана крышаны барып қарайық. Ішінде зат бар екен. Давай, давай. Қа барамыз. Йо, ішінде пустой. Мында кітап пен сандық бар екен. Сандықта дым жоқ. Йо. Мен кілт тауып алдым. Досым, кел. Мен кілт тауып алдым. Давай, давай, кеттік. Қазір. Кілт тауып алдым мен. Қандай, қандай, қандай? Міне, міне. Да, ну на. Бағана Сундукта подвал ештеңе бар ма? жоқ. Нәрсе. Подвалдың кілті емес пе? Давай кетіп қарап көрейік. Вообще тартсақ ашылмайды, сондықтан біз кілтпен ашамыз. Давай кілтті сал. Ашыла ма екен? 1, 2, 3. Бас. Ой. Ой. Прикинь. Ема, күліп кеттік. Йо. Қарап А, иә, бар екен. Факел бар ма? Бар, бар. Ё-моё. Іші сасып жатыр. Мынау не? Ё-моё. Е, мынау адам басы емес пе, да? Иә. Ё-моё. Е, анау маньяк емес пе, е, че-то? Че-то солай секілді. Ебать. Е, мынау сасып жатыр мына қандар. Ё-моё. Мына үй. Е, а! Ахахаха, сендер ұсталдыңдар.